Ал құрметті оқушылар, барлықтарыңызға тағы да кеш қайырлы болсын. Барлықтарыңызға жалпы сәлем. Құрметті оқушылар, бүгін сіздермен қауышып отырғаныма, кездесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Құрметті шәкірттер, бүгін бізде алғашқы сабақ, беташар сабақ. Бүгін біз Қазақстан тарихын өтеміз. Қазақстан тарихынан бүгін, құрметті оқушылар, біз мына бір тақырыпты бастаймыз. Сақтар деген тақырыпты. Сіздер жалпы мына сақ тайпалары, сақ мемлекеті дегенді көп естігенсіздер, күнделікті болған сабақты жүктеп отырасыз ба, күшті ғой дейді. Әрине жүктеп отырамыз. Артықшылық сол біздің курстың. Ал енді құрметті оқушылар, мен қазір сабақты бастамай тұрып алдымен өзім таныстырып кетейін. Өйткені көпшілігіңіз әлі мені танымайсыздар. Менің аты жөнім Тоқтаров Талғат болады. Талғат ағай дейсіздер. Лақап атым, кличкам Геродот деп қояйын мақтанып. Әзіл ғой әрине. Енді құрметті оқушылар, енді мақтануға тұратындай біліміміз бар деп ойлаймын өзім. Өйткені құрметті оқушылар, мен Қазақстан тарихынан және дүниежүзі тарихынан, сіздер білесіздер, мынау Инстаграмда өткенде таргет рекламаға шықтым мен. Үш видеомыз шықты. Осы қазір Қазақстандағы мынау ең топ деген топ мұғалімдерді мен батылға шақырдым. Мына тарихтан, екі тарихтан, TikTok әлеуметтік желісі болсын, Instagram, YouTube, кез келген Zoom болсын, кез келген платформада мен бүкіл Қазақстандағы мынау бір төрт тарихшыны топ соларды шақырған болатынмын. Олардың ішінде 140 онлайн курсының тарихшылары Саян мен Бексылан, одан кейін ана Оразбек Әпсәттар және анау History Әлібек деген тарихшы бар. Енді құрметті оқушылар, мен оларды шақырдым батылға, бірақ олардың тарапынан біразы игнор жасады. Ал біразы тіпті ұялмай қызармай маған жекеме шықты. Жекеме жазды. Сізбен бағанағы тарихтан жекпе-жек білім сайысына шықпаймыз деп. Сізді мойындаймыз, сіз мықтысыз. Сіз бағанағы бізді жеңіп қойсаңыз, ертең оқушыларымыздың бәрі сіз жаққа өтіп кетуі мүмкін деп. Енді оқушыларынан айырылып қалатынына былайша айтқанда олар неғып отыр, қауіптеніп отыр. Міне сондай-сондай қызық жайттар болып отыр, құрметті оқушылар. Егер біле білсеңіздер. Мен әлі де оларды күтемін. Бүгінге дейін осы қазір қанша болды сағат? 20:00-ге дейін күттім оларды. Бүгін және ертең де күтемін, бірақ олар уже шықпайтыны анық болып отыр. Түсінікті ғой, иә? Ал өзіне сенетін, өзіне біліміне сенетін мұғалім, ол сенетін ұстаз кез келген уақытта 24/7 дайын болу керек. Мен айттым ол кісілерге. Міне құрметті оқушылар, Қазақстан бойынша онлайн курста жүрген ең мықты тарихшы маманды таңдайық. Сол жерде бірге анықтайық, оқушылар сұрақ қойсын, бір-бірімізге сұрақ қояйық. Кәдімгі жекпе-жек білім сайысы батыл болсын дедім. Әділ болады дедім. Оқушылар сұрақ қояды дедім. Ол жерде бағана мафия, анандай-мынандай нәрсе болмайды дедім. Бір-бірімізге сұрақ қоямыз дедім. Міне сонда әділ болады дедім. Бірақ ол кісілер тарапынан бағана айтым жоғарыдағыдай, былайша айтқанда отказ келді. Игнор жасады кейбіреулер. Түсінікті, иә, құрметті оқушылар. Сондай-сондай жағдайлар болып жатыр қазір. Енді құрметті оқушылар, былай қылайық. Қазір біз енді Қазақстан тарихын бүгін өтеміз, ДЖТ-ны ертең өтеміз. Тура осындай уақытта ертең 20:00-де ДЖТ-ға қатысып көрсеңіздер де болады. Қазір енді Қазақстан тарихынан мен бүгін сіздерге қандай мемлекетті өтемін, құрметті оқушылар, қандай тайпаны өтемін, сақтарды өтемін. Қараңыздар, бірінші енді сабақты бірден бастап кетпейік. Алдымен бүгінгі тақырыпқа бір шолу жасаймыз, е, обзор. Бүгінгі тақырыпты бір ашып береміз. Былайша айтқанда бүгінгі тақырыптың бір рекламасын, мынау трейлерін жасаймыз, қараңыздар. Жалпы сақтар деген, құрметті оқушылар, міне біздің Қазақстанда сақтар деген тайпа өмір сүрген, олар біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдықта өмір сүрген. Бұл дегеніміз бұл темір дәуірі, міне қызыл ұяшықты қараңыздар. Біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдық деген ол темір дәуірі. Осы темір дәуірінде қазіргі Қазақстан аумағында кімдер өмір сүрді? Сақтар өмір сүрді. Міне қараңыздар, алдағы уақытта мына біз 5 тайпаны, 5 мемлекетті де өтеміз. Міне сақтар, сарматтар, ғұндар, үйсіндер, қаңлылар. Бүгін біз біріншісінен бастаймыз, кімнен? Сақтардан бастаймыз. Құрметті оқушылар, және мына нәрсені біліп қойыңыздар. Мынау сақтар, сақтар деп атырмыз ғой, негізі сақтардың екінші аты бар. Оларды екінші аты скифтер деп атайды. Оларды сонда скифтер деп кім айтқан бірінші? Мынау гректер. Европада гректер бар ғой. Қараңыздар міне. Мысалы, біздің сақтарды бар ғой. Мына парсылар, парсылар деген қазіргі ирандықтар ғой, олар өз деректерінде қалай атаған? Сака деп атаған. Ал қытайлар өз деректерінде сақтарды Се деп атаған. Ал енді гректер болса, Европада гректер,
олар сақтарды не деп атаған? Скифтер деп атаған. Міне сондықтан сақтардың екінші аты қандай екен? Скифтер. Мен қазір сабақтың барысында, алдағы уақытта, қазір бір сағаттай сабағымыз болады, сол кезде мен скифтер деген сөзді көп қолданамын, сол кезде сіздер бірден түсініп отырыңыздар. Скифтер дегеніміз мынау сақтар екен ғой деп, сақтардың екінші аты екен ғой деп. Түсінікті ғой, бір мың жыл деген 10 ғасыр болады. Ал енді құрметті оқушылар, барлығын түсіндірдім. Енді тағы бір нәрсені айта кетейін. Сіздер ойламаңыздар, сақтар олар тек қана Қазақстанды мекендеді деп. Олар Қазақстанды ғана емес, мынау қазіргі Орталық Азияны да мекендеген. Жалпы Орталық Азия деген білеміз ғой, ол Орталық Азия деген қазіргі Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан және Тәжікстан жерлері. Түсінікті ғой, бізге бауырлас халықтар көбісі. Міне сақтар сол Орталық Азияны да мекендеген. Ал олай болса, құрметті оқушылар, бірінші сұрағымызды қараңыздар. Мен қазір тақырыпқа бір ашып бердім, шолу жасап, обзор жасадым, трейлерін жасадым. Енді ОБТ-да келетін сұрақтарды айтамын. Бірінші сұрақты қараңыздар, мысалы, ертең қаңтардағы ОБТ келіп тұре 4-5 айдан кейін. Мысалы, қаңтардағы ОБТ-да әділет деген оқушымызға, мына жерде отыр екен қазір, әділет деген оқушымызға мына бірінші сұрақ келуі әбден мүмкін. Олай сұрайды. Біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдықта Қазақстан мен Орталық Азия жерін мекендеген ежелгі тайпа деп келеді. Құрметті оқушылар, лайфхак. Сақтардың хронологиясын қалай жаттап алыңыздар? БЗБ 1-ші мың жылдық деп. Ертең ОБТ-да бар ғой, лайфхак тағы айтам. Ертең ОБТ тапсырған кезде БЗБ 1-ші мың жылдықтағы тайпаны сұраса, мемлекетті сұраса, көзді жұмда кімдерді белгіле? Сақтарды белгіле. Түсінікті ғой. Міне құрметті оқушылар, сұраққа карта бойынша бір қайталайық. Міне, біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мың жылдықта мынау Қазақстан мен Орталық Азия жерін мекендеген ежелгі тайпа. Ответі кімдер болады? Андрондықтар деп қоймаңыздар. Олар БЗБ 2000 жылдықта өмір сүрген, бұлардан бұрын. Сонда сіздер қай жауапты белгілейсіздер? Міне, сақтар деген жауапты белгілейсіздер. Түсінікті, иә? БЗБ 1000 жылдық деген бізге подсказка беріп тұр, иә? Енді, құрметті оқушылар, қараңыздаршы, мысалы, Ерлан деген шәкіртіміз отырды, ертең январдағы ОБТ-да мына Ерланға мына екінші сұрақ бұлай келуі мүмкін. Бұлай сұрайды. Сақ тайпалық одақтарының өмір сүрген мерзімі деп келеді. Кімдердің өмір сүрген мерзімі? Сақ тайпалық одақтарының өмір сүрген мерзімі. Былайша айтқанда, мына сақ тайпаларының өмір сүрген мерзімін сұрап тұр. Әрине, бағанан бері айтып отырмыз, ол қай мың жылдық? БЗБ 1-ші мың жылдық деп жауап береміз. Түсінікті ғой, ары қарап кеттік. Үшті қараңыздар. Құрметті оқушылар, мына үшінші сұрақ өте жеңіл сұрақ міне. Былай келеді. Сақтардың көне қытайша атауы деп келеді. Сонда сақтарды мына қытайлар өз деректерінде қалай атаған екен? Екі ғарыппен айтқан міне сэ деп. Міне қараңыздар, қытай деректерінде сэ. Ал енді парсылар ше, олар сақтарды не деп атаған? Сака деп атаған. Оны былай сұрай, төртті қараңыздар. Сақтардың көне парсыша атауы деп келеді. Парсы деген Иран ғой. Сонда парсы деректерінде, Иран деректерінде сақтарды қалай атаған екен? Сака деп атаған екен. Осыны есте ұстаймыз. Ал енді құрметті оқушылар, сәл қазір сабағымыз қиындайды, енді жақсылап қарап отырыңыздар. Так, мына бір картаны ашайын мен. Білесіз бе? Біз сақ деген, жалпы сақ деген ол мемлекет қойы, қазіргі Қазақстан сияқты. Бірақ сақтардың өзі тағы да өз ішінде неге бөлінеді? Бірнеше тайпаларға бөлінеді. Мәселен қараңыздар міне, массагеттер, дақтар, хаумаваргалар, тиграхаудалар тағы басқа. Осының ішінде бізге ОБТ-да мына тиграхаудалар туралы сұрақ көп келеді. Қараңыздаршы, мынау тиграхауда сақтары қай жерді мекендеген? Мына екі жерді. Мына Жетісу мен Сырдарияның орта ағысы. Құрметті оқушылар, жалпы Сырдарияның Қазақстанда екі ағысы бар. Мысалы, мынау Түркістан облысы бар, қазіргі оңтүстік Қазақстан, Шымкент. Осы жақтар Сырдарияның несі деп айтылады? Қай ағысы? Орта ағысы деп. Ал енді мына Сырдарияның Арал теңізіне құятын жері Қызылорда жақ, ол жақ төменгі ағысы деп аталады. Ол жақта бірақ төменгі ағысында кімдер бар? Массагеттер мен дақтар бар. Ал бізге енді сұрақ былай келеді. Қараңызшы, бесінші сұрақ. Бұл құрметті оқушылар, мына бесінші сұрақ ерекше сұрақ, өйткені бұл сұрақ кеше жаздағы ОБТ-да менде оқыған Ақшайым деген қыз бар.
132 балл алған, ОБТ-да. Қазір ЕНУ-ға грантқа түсті. 132 балл. ДЖТ английский таңдаған. Бізде Инстаграм парақшамызда да тұр. Ақшайымды көрсеңіздер болады. Сол оқушыма мына 5-ші сұрақ келді. Былай сұрапты. Парсы жазбаларында Жетісу мен Сырдарияның орта ағысында тұрған сақтар қалай аталды? Міне, не деп аталды олар? Сақ, тигра хаудалар деп аталды. Құрметті оқушылар, міне тигра хаудалар. Бір қайталайық. Сұрақ қандай еді? Парсы жазбаларында, міне Жетісу мен Сырдарияның орта ағысын мекендеген сақтар қалай аталды? Тигра хауда деп аталды. Жалпы тигра хауда деген сөздің мағынасын айтайын ба? Қазақшасы парыс тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді? Шошақ бөрік киетіндер. Үйткені неге олай дейді? Міне қараңыздар. Тигра хаудалар, бұлар бастарына бәрі бір келкі қандай бас киім киетін болған? Шошақ бөрік. Шошақ деген қандай фигура білеміз ғой, мынау не дейді анау? Конус тәрізді. Мынау үш бұрышты. Бұлар осындай бас киім киеді. Міне қараңыздаршы, мына жерде тигра хаудалардың бәрінің бас киімі бір келке, шошақ бас киім. Сондықтан бұларды не деп айтады? Тигра хауда. Қазақша шошақ бөрік киетіндер. Бұлар қай жерде тұрған екен? Жетісу мен Сырдарияның орта ағысында тұрған екен. Ал енді құрметті оқушылар, алтыны қараңыздаршы. Алты былай келеді. Сырдарияның төменгі ағысымен, бағана Сырдарияның орта ағысы мен Жетісуда кімдер тұрған еді? Тигра хаудалары. Енді орта ағысы емес, қараңыз, төменгі ағысы деп тұр. Сырдарияның төменгі ағысы мен Арал маңын мекендеп тайпалық одақ құрған сақ тайпалары. Ол екі тайпаны белгілейсіздер. Екеуі бір жауапта тұрады. Міне, дақтар мен массагеттер деген жауап тұрады. Көрсетейік. Карта сөйлесін. Міне құрметті оқушылар, қараңыздар. Міне дақтар, міне массагеттер. Бұлар қай жерде тұрған екен? Сонда құрметті оқушылар, мынау Сырдарияның төменгі ағысы мен мына Аралдың маңында тұрған екен. Және бұлар не құрған екен? Тайпалық одақ құрған. Тайпалық одақ деген бір кішігірім мемлекет. Бұл түсінікті болды. Сонда құрметті оқушылар, егер Жетісу мен Сырдарияның орта ағысында тұратын сақтар деп сұраса, тигра хаудалар, ал егер Сырдарияның төменгі ағысы мен Арал маңын мекендеген сақ тайпалар десе, дақтар мен массагеттер деп не қыламыз? Жаттап аламыз. Түсінікті ғой, карта бойынша да көрсеттім. Енді құрметті оқушылар, мынау Аралдың маңында дақтар деген сақтардың тайпалары бар еді. Дақтар деген сақ тайпасы. Қазір осы дақтардың құрамынан бір ру немесе тайпа бөлініп шығады. Қараңыздар. Мынау дақтар емес пе бағанағы Аралдың маңында? Осы дақтардың құрамынан бір тайпа бөлініп шығады. Ол тайпаның аты Парм, екінші аты Парфиан. Сол Парын деген дақтардың құрамынан бөлініп шыққан тайпа, қазір олар Қазақстанды тастап, міне, Иран жаққа барады. Міне, мынау қазіргі Иран. Олар Иранды жаулап алады. Сөйтіп, сол жерде олар бір империя құрады, мемлекет құрады. Дақтардың құрамынан бөлініп шыққан қай тайпа? Парын тайпасы. Иранда олар қандай мемлекет құрады? Аршакидтер империясы деген. Осы сұрақ, құрметті оқушылар, кеше жаздағы ОБТ-да көп келді. Енді сұрақ қараңыздар. Жетінші сұрақ. Былай келеді. Құрметті оқушылар, мысалы Ажар деген оқушымыз отыр, ертең Ажарға мынау қаңтардағы ОБТ-да осы 7-ші сұрақ келсе таңғалмаңыздар, былай келеді. Дақтардан бөлініп шығып, кейін Иранда Аршакидтер империясын құрған тайпа деп келеді. Міне Ажар, сонда қай тайпаны белгілейміз? Парын деген тайпаны. Жақшаның ішінде екінші аты тұрады ОБТ-да, Парфиан деп тұрады. Екі атауында неғыламыз? Жаттайтын боламыз. Келесі. Енді құрметті оқушылар, сақтардың тағы бір тайпасы бар. Ол тайпа бірақ Қазақстанда емес. Олар қазіргі Түркменстанда. Түркменстанда Мұрғап деген өзен бар. Көріп отырсыздар ма? Картадан міне Мұрғап. Осы Мұрғап деген өзеннің жағасында кімдер өмір сүрген? Хаома варгалар. Құрметті оқушылар, Хаома варга деген сөздің мағынасы нені білдіреді? Хаома сусынын дайындайтындар. Сонда мына Хаома варга сақтары, бұлар ерекше бір напиток, ерекше бір сусын дайындаған. Ол сусын қалай аталады? Хаома деп аталады. Және оны олар неден жасаған екен? Мына жылқының сүтінен. Жылқының сүті қымыз деп айтылады ғой, саумал қымыз. Міне бұлар сол қымыздан не қылады? Айлап жылдап ашытады. Кәдімгі ашыған қымыз. Соны ішіп алады бұлар. Бұлар сондықтан не деп айтылады? Хаома сусын дайындайтын сақтар деп айтылады. Олар қай жерде мекендеген екен? Түркменстанда.
Мұрғап деген өзеннің аңғарында, жағасында. Енді қараңыздар, 8-ші сұрақ былай келеді, құрметті оқушылар. 8 көп келеді, ол былай сұралады. Хаома сусының дайындайтын сақтардың қоныстанған аумағы. Әрине, олардың қоныстанған аумағы қай жер? Мұрғап аңғары. Осыны есте ұстайық. Ал енді құрметті оқушылар, сіздер ойлап отырсыздар, сақтардың құрамына осы только мына 4 тайпа кіреді деп. Жоқ. Бұл төртеуінен басқа сақтардың құрамына тағы бір 3 тайпа кіреді. Олар міне қараңыздар, картада тұр. Аргипейлер, аримаспылар және исседондар. Енді осыларды жеке-жеке сұрайды қазір. Бірінші аримаспыдан бастайық. Міне аримаспылар қай жақта? Құрметті оқушылар, олар мына Сарыарқа деген таудың шығысында. Ал аргипейлер қай жақта? Сарыарқа тауының солтүстік батысында. Міне картаны білеміз ғой. Ал енді исседондар болса, олар Сарыарқаның қай жағында? Орталығында. Сонда Сарыарқаның орталығы деп отқан ол қазіргі орталық Қазақстан, Қарағанды жақ. Ол жақта кімдер тұрған екен? Исседондар. Ал мынау шығыс Қазақстанда, Семей, Өскемен жақта кімдер тұрған екен? Аримаспылар. Ал енді мынау солтүстік батыста бізде Қостанай жақта кімдер тұрған екен? Аргипейлер. Бұларды енді жеке-жеке сұрайды, сіздерге былай келеді. Ақерке, мысалы 9-ды қараңыз, сізден сұрайды. Сарыарқаның шығысында мекендеген сақ тайпасы деп келеді. Міне Ақерке, картаны қараңыз. Мынау Сарыарқа тауы ғой, орталық Қазақстанда. Міне Сарыарқаның шығысында мекендеген сақ тайпасы десе, кімдерді белгілейміз? Аймаспы деген жауапты белгілейміз. Одан кейін мына 10-ды қараңыздар, құрметті оқушылар. Тамирис деген оқушымызға мына 10-ші сұрақ былай келеді. Сарыарқаның солтүстік батысын мекендеген сақ тайпасы деп келеді. Міне мына Сарыарқаның солтүстік батысын қандай сақ тайпасы мекендеді? Аргипейлер. Енді құрметті оқушылар, 11-ді қараңыздар, 11-ді былай сұрайды. Сарыарқаның орталығын мекендеген сақ тайпасы деп келеді. Міне әрине Сарыарқаның орталығын қандай сақ тайпасы мекендеді? Исседондар деп жауап береміз. Сонда исседондар Сарыарқаның орталығында тұрған екен. Сарыарқаның орталығы деген ол қазіргі қай жер? Орталық Қазақстан, Қарағанды жақ. Енді құрметті оқушылар, бәрін айтта бірін айт. Мынау кеше жаздағы ОБТ-да келген сұрақты айт дейді. Жазда кеше ОБТ-да мына сұрақ екі рет келді. Бір емес екі рет келді менің оқушыларыма. Құрметті оқушылар, былай кепті, 12-ні қараңыздаршы, 12-ні былай сұрапты. Орталық Қазақстанда оқшауланып тіршілік кешкен сақ тайпасы. Әрине исседондар. Құрметті оқушылар, орталық Қазақстанда дегеннен түсінікті ғой. Орталық Қазақстанда сонда басқа сақ тайпасы мекендемеген. Только кімдер ғана? Исседондар ғана. Және олар оқшауланып тіршілік еткен. Сонда оқшауланып деген қандай? Өз алдына бөлектеніп. Түсінікті ғой, өз алдына бөлектеніп. Ары қарап кеттік. Енді құрметті оқушылар, сақтардың екінші аты қандай еді? Скифтер еді. Екеуі бір ғой, скиф сақ деген екеуі бір. Мынау қазақ, алаш деген сияқты ғой. Енді 13-ті қараңыздар, Аяна сізге былай келеді 13. Скиф немесе сақ қоғамында жоғары мәртебеге ие болғандар. Сонда кімдер мына сақ қоғамында, скиф қоғамында кімдер жоғары мәртебеге ие болды? Кімдердің авторитеті, статусы жоғары болды деп атыр. Даже керек десең, олардың мәртебесі, олардың статусы еркектерден жоғары тұрған. Ол кімдер екен? Әйелдер. Көрдіңіздер ма, құрметті оқушылар? Міне сонда осын жақсылап жаттаймыз. Сақ немесе скиф қоғамында жоғары мәртебеге ие болғандар десе, балалар деп қоймаңыздар. Кімдер? Әйелдер деп белгілейміз. Құрметті оқушылар, осы білесіздер ғой, тарихта амазонка әйелдері туралы. Амазонка деген ана тайпа болған, тек қана әйелдерден тұратын. Міне сол амазонка тайпалары осы сақтар мен сарматтардың әйелдері деген не бар? Деректер бар. Амазонкаларды естігенсіздер ғой. Олар ана орманда өмір сүреді, өздері ғана әйелдер ғана болып өмір сүреді. Олар басқа бағана ауылдарды, басқа тайпаларды тонап кетеді. Естігенсіздер. Міне құрметті оқушылар, осылай. Енді 14-ті қараңыздар. 14-ші сұрақ, бұл енді жаңа сұрақ. Жазда келген сұрақ тоже былай келеді. Антикалық дерек көздерде, құрметті оқушылар, антикалық дерек көздер деген ол грек, рим дерек көздері ғой. Міне антикалық дерек көздерде патша әйелдері туралы айтылатын тайпа. Сонда не деп тұр бұл жерде? Антикалық дерек көздерде қай тайпаның, қай тайпаның патша әйелдері туралы айтылады деп атыр? Әрине сақ тайпасының. Құрметті оқушылар, біз білеміз, мына сақтардың әйел патшалары тарихта көп болған.
Солардың аттары біраз тарихта қалған, олардың ең әйгілісі Зарина патшайым. Және мынау кім екен? Тамирис. Түсінікті ғой, Тамирис. Міне, сақтардың осы екі патша әйелдері болған. Негізі бұлардың патша әйелдері көп болған, бірақ олардың есімдері бізге көбісі жетпеген. Енді Зарина туралы айтайық. Құрметті оқушылар, жақсылап тыңдап отырыңыздар, Зарина туралы былай келеді. 15-ші сұрақ, жазда келген. Қарсыластарымен, мына дұшпандарымен қоя, жаулармен, қарсыластарымен соғыс жүргізіп қана қоймай, бірнеше қаланың негізін қалаған сақтардың әйел патшасы деп келеді. Осыны жаттаңыздар. Осыған бар қоя, құрметті оқушылар, көбісі не деп қояды? Тамиристі белгілеп қояды, сөйтіп қате болады. Бұл жерде не деп тұр қара? Қарсыластарымен соғыс жүргізіп қана қоймай, бірнеше қаланың негізін салған деп тұр. Сонда бұл патшайым Зарина қала салғыш. Бұл көп қала салған сақтардың жерінде. Ал Тамирис ол қала салмаған. Сондықтан бұл жерде, көрдіңіз ба, қарсыластарымен соғыс жүргізіп қана қоймай, бірнеше қаланың негізін салған десе, уже қай патшайымды белгілейміз? Тамирис емес, Заринаны белгілейміз. Түсінікті ғой? Келесі. Енді мына 16-ны қараңыздаршы, құрметті оқушылар. 16-шы сұрақ өте жеңіл сұрақ. Осы 16-шы сұрақ кесе бар ғой, ертең ОБТ-да кайф қой, рахат қой. Сізден бақытты адам жоқ. Бөркіңізді шабына, шәкіңізді аспанға атып қуана беріңіз. Өте жеңіл сұрақ. Былайша айтқанда детский сұрақ. Издеваться ететін сұрақ. Міне, 16 былай келеді. Зарина патша басқарған мемлекет деп келеді. Үйсін деп қоймаймыз. Тағы не тұрады жауабында? Қаңылы тұрады, ғұн тұрады, сармат тұрады, ең соңында сақ тұрады. Әрине Зарина патша басқарған мемлекет ол қай мемлекет? Сақ мемлекеті. Түсінікті ғой? Енді келесі патшайымдар кім еді? Тамирис. Бізде де бір Тамирис отыр екен. Құрметті оқушылар, Тамиристі бәріміз жалпы білеміз. Жақсылап қараңыздар. Бұл Тамирис кімдермен соғысқан еді? Парсылармен. Мынау парсылардың патшасы кім еді ол кезде? Құдіретті Кир патша. Естуіміз бар, осы Кирмен соғыса Тамирис ақырында Кирді жеңеді. Былайша айтқанда сенсация жасайды. Енді сұрақ былай келеді, 17-ні қарайық. Өз патшалығын, өз мемлекетін парсыларға қарсы соғыста басқарған сақтардың әйел патшасы деп келеді. Сонда сақтардың қай әйел патшасы өз патшалығын мына парсыларға қарсы соғыста басқарды? Әрине кім болады? Тамирис болады. Енді құрметті оқушылар, біз қазір сақтардың әйел патшаларын айттық. Енді білесіз бе, мына сақтардан шыққан, сақ тайпасынан шыққан атақты ғұлама ғалым бар. Әл-Фараби сияқты, Аристотель сияқты, Архимед сияқты. Ол сақ тайпасынан шыққан әйгілі ғұлама ғалымның аты кім? Анахарсис. Құрметті оқушылар, бұл кісіні даже гректің ғалымдары бар ғой, бағана мен айтқан Аристотелің бар ма, басқа бар ма? Бәрі құрметтеген бұл кісіні, Платон да құрметтеген Анахарсисті. Өте білімді адам болған, философ, данышпан. Енді сіздерге осы Анахарсис туралы сұрақтар көп келеді, жазда көп сұрады. Қараңыздаршы, 18 былай кепті. Әлеуметтік жағдайымен қызметіне қарамастан адамдардың заң алдында тең екендігін айтқан сақ ойшылы Анахарсис. Көрдіңіз ба, осы көп келді. Сонда Анахарсистің айтуынша, құрметті оқушылар, мынау әлеуметтік жағдай дегене бай кедей қойы, әлеуметтік жағдайымен қызметіне қарамастан ол не дейді? Адамдардың барлығы заң алдында тең дейді. Керемет айтқан, Олайша айтқанда сен байсың, сен кедейсің деп адамдарды бөлуге болмайды деп отыр. Бәріміз заң алдында теңбіз деп отыр. Так, Зарина, Анахарсистер неге біздің кітаптарда жоқ ағай дейді? Бар ғой, айфон деп қойыпты, атын жазбапты. Бар, неге жоқ? 11-ші сыныптың кітабы бар ғой, сырты оранжевый ма сары кітап бар ғой, 11-ші сыныптың кітабы, Қазақстан тарихы. 1-ші және 2-ші бөлімнен тұратын екі кітап бар ғой, соның 1-ші бөлімінде бар. Анахарсис туралы бар, Зарина туралы да бар. Жаңартылған бағдарлама, түсінікті ғой. Енді 19-ды қараңыздар, мынау Анахарсистің несін сұрайды? Комментарийін сұрайды. Отзывы. Анахарсистің сөзін сұрайды, цитатасын. Былай келеді. Қызғаныш пен қорқыныш адамның ең жаман қасиеттері деген сөзді айтып қалдырған сақ ойшылы. Ответі Анахарсис. Керемет айтқан, не дейді ол? Қызғаныш пен қорқыныш адамның ең жаман қасиеттері дейді. Автор кім екен осы сөздің? Комментарийдің Анахарсис.
Енді құрметті оқушылар, 20-шы сұрақ қараңыздаршы. Өте жеңіл сұрақ, міне, детский сұрақ, издевательский сұрақ былай келеді. Ақерке сізден сұрайды. Атақты ғұлама Анахарсис шыққан тайпа деп келеді. Әрине, атақты ғұлама Анахарсис қай тайпадан шыққан екен? Сақ тайпасынан деп жауап бересіздер. Міне, құрметті оқушылар, әніміні дегенше сақтар туралы 20 сұрақтың басын қайырып тастадық. Енді келесі бетке ауыстырамын, қараңыздар. Енді сақтардың соғыстары туралы болады қазір. Жақсылап тыңдап отырайық. 11-ші сыныптың кітабында деймін, Нұр. Енді құрметті оқушылар, 21-ші сұрақты қараңыздар. Керемет қазір сұрақтар бар бізде, алда былай келеді. Скифтер, немесе сақтар ғой, скифтер өздеріне салық төлеуге мәжбүр еткен ел. Сонда біздің скифтер, біздің сақтар бар ғой, қай елді мына өздеріне налог төлеуге, салық төлеуге мәжбүр етті? Ол қазіргі Иран жерінде өмір сүрген қандай мемлекет? Мидия деген мемлекет. Міне карта сөйлесін. Қараңыздар. Міне Мидия қазіргі Иранның солтүстігінде өмір сүрген мемлекет. Сол мемлекет сақтарға, скифтерге не төлеп тұрған? Салық төлеп тұрған. Келесі. Енді құрметті оқушылар, мынау кеше жаздағы ОБТ-да бар ғой, екі рет келген сұрақ, былай сұрапты. Біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші, 7-ші ғасырларда скифтер басып кірген аймақ, алдыңғы Азия. Бұл жерде бір нәрсені айтып кетейін, құрметті оқушылар. Мына ғасырларды байқадыңыздар ма? Ғасырлар қалай тұр? Керісінше тұр, наоборот тұр. Неге? Неге 8-7 деп тұр? Өйткені БЗБ. БЗБ деген білесіздер ғой, Иса пайғамбар, Иисус Христос туылғанға дейінгі жыл санау жүйесі. Ал енді Иса пайғамбар туылғаннан кейінгі жыл санау жүйесі қалай аталады? Ол БЗ деп аталады. Ал мынау БЗБ. Есіңізде болсын, БЗБ дегеннің жылдары, ғасырлары осылай қалай жүреді? Керісінше жүреді. Наоборот жүреді. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 деген сияқты. Ал енді БЗ дегеннің жылдары, ғасырлары кәдімгі өсу арқылы жүреді. Міне бұл жерде көрдіңіз ба? 8-7 ғасыр деп тұр. Өйткені БЗБ-да болған бұл оқиға. Так, ағайдың ойын бөлмей тұра тұрыңдаршы, сосын қайдасыңдар, сұрақта қоясыңдар сұрақтарын дейді. Жоқ, ешқандай ол ойын бөлініп жатқан жоқ, менің құрметті оқушылар. Қоя берсін сұрақ. Түсінбеген наоборот сұрап тұрыңыздар. Құрметті оқушылар, ағайдың ойын бөлеміз, басқаларға кедергі жасаймыз деген нәрсе болмасын. Ерлан, мен сені дұрыс түсіндім, бірақ түсінбей қалған нәрселеріңіз болса сұрап тұрыңыздар. Түсінікті ғой, мен сол үшін сіздерге сабақ беріп отырмын ғой. Құрметті оқушылар, басқа курстарда байқадыңыздар ма? Бағана мен батылға шақырған курстардың көпшілігі бар ғой, алдап шақырады да, кейін былтырғы, алдыңғы жылғы записьтерін неғылады, сатып отырады, видео записьтерін. Сабақ өтпейді олар. Бұрынғы записьтерін айналдырып соны көргізіп отырады. Бірақ олардың пайда жоқ. Сен видео записьтерді көріп бар ғой, одан түк те пайда жоқ. Өйткені сен ол жерде әшейін бұрынғы өтіп кеткен записьті көресің, сұрақ қоямайсың. Ал бұл жерде сен прямой эфирде отырсың, тікелей эфир. Бұл жерде сұрақ қоюыңа болады. Түсінікті ма? Так, БЗБ мен БЗ-ны қайта түсіндіріп жібере аласыз ба? БЗБ деген Иисус Христос бар ғой, Иса пайғамбар. Сол туылғанға дейінгі жыл санау жүйесі. Иса туылғанға дейін. Ал Иса туылғаннан кейінгі жыл санау жүйесі ол БЗ. Разница неде? БЗБ-ның жылдары, ғасырлары керісінше жүреді, наоборот жүреді. Ал БЗ-ның жылдары, ғасырлары кәдімгі реттік сан бойынша жүреді. Түсіндір алдым ба? Ары қарап кеттік. Ал енді құрметті оқушылар, сонымен ең соңғы сұрақты бір қайталайықшы, айтылған сұрақты. БЗБ 8-7 ғасырларда скифтер басып кірген аймақ. Біздің сақтар скифтер қай жерге басып кірді? БЗБ 8 мен 7 ғасырда алдыңғы Азияға деп жауап бересіздер. Көрсетейік. Құрметті оқушылар, алдыңғы Азия деген ол қай жер, қараңыздар? Алдыңғы Азия деген ол, біз ДЖТ-да өтеміз, ол Қос өзен. Естулеріңіз бар ма? Қос өзен. Грекше атығандай Месопотамия. Ол қай екі өзеннің арасы? Тигр мен Ефрат деген өзендердің арасы. Қазіргі Ирак бойы, қазіргі Ирак. Сол жер бұрын қалай аталған? Алдыңғы Азия деп. Қос өзен деп. Сол жерде, құрметті оқушылар, мықты бір мемлекет өмір сүрген, аты қалай аталады? Ассирия деп аталады. Ассирия. Міне сонда біздің сақтар, скифтер 8 мен 7 ғасырда алдыңғы Азияға басып кіртеді қой. Олар сонда кімдерге соғыс ашты? Ассирияға соғыс ашты. Бірақ бұл соғыста өкінішке орай біздің скифтер не қылды? Жеңіліп қалды. Сол ассириялықтармен болған шайқаста БЗБ 670 жылы кім қайтыс болады? Мынау скифтердің, сақтардың патшасы Ишбакай қайтыс болады.
бұл ассириялықтармен болған соғыста қаза табады. Ишбакай. Осы Ишбакайды құрметті оқушылар жазда үш рет сұрады ғой. Үш мәрте келді ғой. Хит болды осы сұрақ. Так, не дейді? Так, сонда 140-тың ағайлары сізден жақсы білмейді ме? Жақсы білмейді. Мен оны ашық айта аламын. Мен олардың сабақтарын бәрін, үзінділерін, анонстарын бәрін көргем. Мен оны 100% олардың өздеріне де айтқам мен оны. Видеода да айтқам. Иә, мен сияқты сабақ бере алмайды. Ол рас, ол факты. Күлет. Иә, вызов қабылдамады. Мен батылға шақырдым, қабылдамады. Енді құрметті оқушылар, ақыр сол әңгімені тағы қозғадыңыздар ғой. Мынандай бір қызық жайт болды да. Мен 140 онлайнды история Әлібекті тағы мен анау Оразбек Әпсаттар дегенді шақырдым да батылға. Төртеуі де бас тартты дедім ғой. Енді олар қорқып отыр ғой, енді 100% бағана жеңіліп қалған жағдайда олар тәуекелге барудан қорқып отыр. Ал мен қорықпаймын, өйткені өзіме сенемін. Олар рисковать етуінен қорқып отыр. Жеңіліп қалған жағдайда ертең менің оқушыларым бәрі Талғат ағайға өтіп кетеді, менің авторитетім уже быт-шыт болады деп, рейтингім түсіп кетеді деп. Олар содан қорқып отыр. 100%. Түсініп атсыз ба? Одан кейін кеше сол батылға шақырған кезде білесіздер ме? Мынау сол азаматтардың өздері бар ғой, кәдімгі шығып бағана комментарий жазып болмаса видео обращение жасаудың орнына кімдерді жұмсап отырды қол шоқпарларын. Анау хейтерлері, сол азаматтардың ана боттары бар ғой, біздің бағана телеграмға, неге бағана инстаграмға, парақшамызға әртүрлі былапыт сөздер, лас сөздер, ақпараттық шабуыл жасады былайша айтқанда. Сол азаматтардың қол шоқпарлары. Біз біліп отырмыз. Негізі оның бәрін жасап отырған солардың өздері. Просто олар артта көрінбей тұр. Өздері жазса егер, комментарий жазып бағанағыдай мен видеома комментарий жазсам, мысалы Хистория Әлібек 140 онлайн жазса, уже олар менімен батылға шығуына тура келеді. Мен де жауап қайтарамын ғой. А, шықтың ба? Давай. Енді батылға шық деп. Комментарийге шығыпсың ғой ақыры деп. Көрдіңіз ба? Олар өздері бәрін өздері ұйымдастырып отыр, бірақ кімдер арқылы от көсеп отыр? Бағанағы провокаторлар, хейтерлер арқылы. Өздерінің достары кейін біз анау парақшаларын ақтарып оларды зерттеп кіріп көрдік қой әрқайсысын. Сөйтсек біреуі 140-тың кураторы, біреуі 140-тың мұғалімі, біреуі бағана Хистория Әлібектің ана жан досы анау Ермек деген бар ана бір математикадан хабарсыз, сауатсыз. Көрдіңіз ба? Сондай азаматтар жазып отырды ана. Дархан Болғанбай деген бар. Дархан Болғанбай деген 3 жыл 4 жыл бұрын мен YouTube-та оны батылда тас талқанын шығарғам. Оқушылардың алдында масқарасын шығарғам. Ол кезде сіздер 8-9 класс оқитын шығарсыздар. Мен YouTube-та соның қатесін тауып кәдімгі оқушылардың алдында масқарасын шығарғам. Содан кейін сол Дархан Болғанбай дегеннен маған тіс қайрап қалған ба білмеймін. Кеше әйтеуір әртүрлі нәрселер жазып жатыр. Сол баяғы абидасын ұмытпай жүр ау деймін, ол ескі абидасын. Иә, фейк аккаунттар көбісі. Так. Әлібек хистори деген онша емес қой дейді. Иә, көбісі сөйтіп айтып жатыр. Бірақ енді анау нелеріне қарасаң, жүргізіп жатқан рекламасына қарасаң сұмдық енді. Менен басқа тарихшы жоқ енді. Сөйтіп айтады енді. Так, сабақ қызық болып жатыр, е, жалғастырайық. Так. Так, Нұрханым құрбан дей ма, не дейді? Ағай, мен шығам ба деп жатырмын ғой сол жақтан, сізді кездестірген соң дейді. Нұрханым, сіз оқушысыз ба? Менімен шықпақшысыз ба? Мен сізден қорқам, сізбен шықпаймын. Иә, олардың просто рекламасы жақсы. Олар таргетке миллиондаған ақша жұмсайды. Ана әнші блогерлер жалдайды. Көп оқушылар не қылады? Соған алданып қалады. Ана жылтыраққа құмартып. Қазір сондай ғой, мына жылтыраққа, арзан күлкіге сондайға оқушылар үйір болады. Бірақ насам деле білімі, мен айта аламын. Менің осы сөзімді басып алсаңыздар да болады, көрсетсеңіздер де болады. Сол мен айтқан 140 онлайнда Хистория Әлібек, Оразбек Әпсаттар, олардың білімі менің біліміме, құрметті оқушылар, былайша айтқанда 100% болатын болса, олардікі бір 10% ғана. Ол мен мақтанғаным емес. Мен фактімен айтып отырмын. Ол азаматтардың мен білім деңгейлерін уже бес саусағымдай білемін. Барлық сабақтарын уже мен зерттеп, зерделеп, уже неғып тастағам, анализ жасап тастағам. Ал сонымен Ишвакай деген түсінікті болды ғой. Рахмет, Тамирис. Так, енді бізге мынандай сұрақ келеді. 23-ті қараңыздаршы. Құрметті оқушылар, 23-ті. Былай істейікші, құрметті шәкірттер. Қазір сабақтың аяқталуына бір 10 шақты сұрақ қалды. Қазір сабақ бітсін. Одан кейін сіздер қазір маған сұрақ дайындап отырыңыздар. Мынау егер сұрақ таппасаңыздар, мынау Google-ға жазсаңыздар бар ғой, ОБТ сұрақтары деп жазсаңыздар, миллион сұрақ бар. Маған Қазақстан тарихы мен ДЖТ-дан кез келген сұрақ қойып көріңіздер қазір. Сабақ біткеннен кейін. Соны қазір дайындап қойыңыздар. Әр оқушы бір екі сұрақтан.
Қазақстан мен ДЖТ-дан. Түсінікті ғой. Қазір сабақ біткеннен кейін маған қойсаңыздар болады. Кім қай оқушының сұрағына мен жауап бере алмай қалсам, сол оқушыны не қыламыз? Скидкамен оқытамыз. 50% жеңілдікпен оқытамыз. Жылдың соңына дейін 22 мың орнына 11 мың теңге төлеп оқисыз. Қазір сабақтың аяқ жағына дейін соны дайындап қойыңыздар. Жарай ма? Ал кеттік. Бірақ ОБТ-ға қатысты болсын, құрметті оқушылар. Абылай ханның атының тісі қанша, Шыңғыс ханның бағанағы қанша әйелі болған, тағы не бар ана Шоқан Уәлихановтың костюміндегі түймесінің саны қанша, ойбай не дейді тағы анау Роза Рымбаеваның алғашқы концертте киіп шыққан туфлиінің цветі қандай, ондай сұрақтар керек емес. ОБТ-ға қатысты болсын, е? Ал қарайық. 23-ке келдік. Бағана біз айттық, скифтер сақтар БЗБ 8 бен 7-ші ғасырда қай жерге басып кірді дедік? Алдыңғы Азияға, Қосөзенге, Ассирияға. Бірақ жеңіліп қалды дедік. Ассириямен соғыста скифтердің патшасы кім қаза тапты дедік? Ишбакай. Соны былай сұрайды, 23-ті қара. БЗБ 670-ші жылы ассириялықтармен болған соғыста қаза тапқан скиф патшасы кім деп келеді? Ишбакай. Осыны есте ұстаймыз. Міне Ишбакай туралы мынау мәліметтер. Ассириялықтармен болған шайқаста қаза табады. Енді құрметті оқушылар, қазір енді мынау Иран жерінде, қазіргі Иран жерінде күшті бір мемлекет пайда болады. Парсы мемлекеті. Естулеріңіз бар, е? Ол мемлекетті мынау кім құрады? Әйгілі Кир патша. Міне мынау Кир патша. Осы Кир патша парсы мемлекетін құрады ол. Сөйтіп БЗБ 530-шы жылы мына сақтарға шабуыл жасайды ол. Именно қай сақтарға? Массагеттерге. Естеріңізде ғой, массагеттер. Кир соларға шабуыл жасайды. Бірақ жеңіліп қалады. Массагеттердің ол кезде патшайымы кім еді? Бағанағы Тамирис тұғын. Енді құрметті оқушылар, 24-ті қарайық. Былай келеді. Біздің заманымыздан бұрынғы 530-шы жылы сақ массагеттерге қарсы жорыққа шыққан парсы патшасы кім деп келеді? Ответі Кир болады. Құрметті оқушылар, қай жыл екен? БЗБ 530. Білесіз ба, осы жылды бар ғой, 530 деген жылды ғасырға айналдыратын болсақ, ол 6-шы ғасыр болады. Есіңізде болсын. Ғасыр өткені жылдан бір саты жоғары жүреді, алда жүреді. Мысалы 530 деді ме, 6-шы ғасыр ол. 430 деді ме, ол 5-ші ғасыр. 330 деді ме, ол 4-ші ғасыр. Ғасыр жылдан бір саты алда жүреді. Енді сұрақ міне, 24-ті қарайық. БЗБ 530-шы жылы сақ массагеттерге қарсы жорыққа аттанған парсы патшасы кім деп жауап бердік? Бағана Кир дедіге, енді осыны ғасырмен береді. БЗБ 6-шы ғасырда Кирмен соғысқан сақ тайпасы деп келеді. Әрине кімдер екен ол? Тигра хаудалар емес, дақтар емес, хаома варгалар емес. Ең соңғы жауапта кімдер тұр? Массагеттер деген тұр. Соны белгілейміз. Құрметті оқушылар, 26-ға мән беріңіздер, 26 жаңа сұрақ. Бұл 100 датада бар. 100 дата деген білеміз ғой, ол ОБТ-да міндетті түрде келетін мәліметтер. Міне, 100 датада былай келген. Сақ массагеттердің парсы патшасы Кирді талқандауы. Сонда сақ массагеттер парсы патшасы Кирді қай жылы талқандады деп атыр. 100 датада тұр осы, сенбесеңіздер көріңіздер. Қай жылы талқандады? БЗБ 530-шы жылы. Естен шықпайды. Ары қарап кеттік. Енді құрметті оқушылар, міне Кирді өлтіреміз. Мынау Кир патша өлгеннен кейін оның орнына қазір кім отырады? Құрметті оқушылар, таққа бірінші Дарий отырады. Бұл парсылардың келесі патшасы, бірінші Дарий. Кирдің несі ол? Туысқан інісі, ағайынды інісі. Осы Дарий қазір не қылады? Ағасының кегін алам деп ол сақтарға жорық жасайды. Дарий бірінші. Ал енді сұрақтарды қараңыз. 27 былай келеді. Жібексізден сұрайды. Кирден кейін сақ жеріне жорық жасаған парсы патшасы кім деп келеді? Бірінші Дарий. Одан кейін 28-ді қараңыздар, былай сұрайды. БЗБ 519-шы жылы сақ Тигра хаудаларға шабуыл жасап, олардың көсемі Скун ханы тұтқынға түсірген парсы патшасы кім деп келеді? Бірінші Дарий. Сонда құрметті оқушылар, мынау бірінші Дарий бар ғой, біздің заманымыздан бұрынғы 519-шы жылы мынау кімдерге шабуыл жасады? Қараңыздар, парсылар, Дарий 519-да Тигра хаудаларға шабуыл жасады. Тигра хаудаларды ол талқандады. Сөйтіп Тигра хаудалардың көсемі патшасы кім еді? Скунха. Сол Скунханы неғылады? Дарийдің алдына байлап алып келеді. Дарий оны өлім жазасына кеседі.
Скунха былайша айтқанда неғылды, парсылардан жеңіліп қалды. Ал баяғыда Тамирис жеңген еді парсыларды. Так, мына Аружан деген оқушы, маркермен сызбаймыз. Аружан, құрметті оқушылар, 29-ды қараңыздар, былай келеді. 29-ды көп сұрайды. Парсыларға қарсы ұрыста, кімдерге қарсы? Парсыларға қарсы ұрыста тұтқынға түскен сақтардың көсемі деп келеді. Әрине, Скунха болады. Ол Тигра хаудалардың көсемеде. Енді құрметті оқушылар, сонымен бірінші Дарий 519-да Тигра хаудаларды бағындырды. Қазір енді Дарий не істейді? 518-де бір жыл өткеннен кейін. Көрдіңіз бе, жылдар наоборот жүріп жатыр, өйткені БЗБ-ы. Міне, БЗБ 518-де Дарий қазір енді мына Маңғыстауға басып кіреді. Арал жаға, Каспий жаға. Ол жақтан массагеттер бар тұғын. Ол сонда массагеттерге не үшін басып кірді? Баяғы ағасы Кирді өлтірген үшін солардан кек алғысы келді. 518-де. Сұрақ былай келеді. 30-ды қараңыздар. БЗБ 518-ші жылы бірінші Дарийдің жорығында парсылардың сеніміне кіріп, олардың шөл далада қырылуына себеп болған сақ малшысы Шырақ. Бұл туралы естулеріңіз бар ғой. Құрметті оқушылар, қараңыздаршы. Міне, Дарийдің әскері 518-де массагеттерді талқандауға келе жатыр. Мынау Каспий даласында, Маңғыстауда. Сол кезде бір аңыз бар. Дарий мыңдаған әскермен келатыр. Бір кезде бұлардың алдынан не тұрады? Кәдімгі құмды дауыл. Пешани буре. Кәдімгі адам көрінбейді. Құм кәдімгі, құм дауыл. Сонда Дарийдің әскері қаз адасып кетеді. Оның үстіне шөл дала. Маңғыстау білесіздер ғой, шөл дала. Сөйтіп Дарийдің әскерінің қаз суы таусылады. Осы кезде Дарийдің басы қатып тұрады. Енді қалай жол тапсам деп. Сонда анауында жерден қазір не қылады? Құмның арасынан, дауылдың арасынан бір адамның сұлбасы көрінеді. Ол зорға келе жатыр. Зорға келе жатыр. Қиналып. Сөйтіп Дарийдің алдына келіп ол не қылады? Тізерлеп отырады. Қараса ол Шырақ. Ол сақ малшысы, түйе бағатын жігіт. Ол массагет. Сөйтіп Шырақтан сұрайды Дарий. Әй, сен неткен адамсың? Не әбі жүрсің өзің, жалғыз өзің дейді. Сонда Шырақ айтады. Мен массагет тайпасынан шыққан жігітпін дейді. Атым Шырақ дейді. Мені мына оңбаған массагеттер әбден қинады дейді. Ананың түріне қарасаң адам шошиды. Шырақтың бар ғой, шаштары жұлынып кеткен, көздері кәдімгі қан талап атыр, мұрны сынып кеткен, мына екі ерні ашылып кеткен, тістері сынып кеткен, құлақтары жұлынып кеткен. Көрдіңіз ба? Кәдімгі адам танымайды. Қан дала. Осының бәрін маған массагеттер жасады дейді. Жүр, мен саған сол массагеттердің тұратын жерін көрсетіп беремін дейді. Местапала жинесінде бағанағы. Тугис болам дейді да сендерге. Сонда не қылады? Дарий қуанып кетеді. О, жол серік табылды ғой, проводник. Бізге жол көрсететін болды деп. Сөйтіп Шырақ оларды артынан ертіп алады да не қылады? Құмды дауылдың арасында айналдырып, біраздан кейін не қылады? Баяғы орнына қайтып әкеледі ғой. Дарий артына қараса, әскерінің жартысы уже шөлде бөліп қалған ғой. Сонда Шырақ не қылады? Күліп Дарийге бүйтіп айтады. Мен осының бәрін әдейі істедім дейді. Мен осының бәрін өзім әдейі істедім дейді. Сені адастыру үшін, сенің әскеріңді қыру үшін дейді. Сөйтсе Шырақ бар ғой, анау шашын жұлғаны, тісін сындырғаны, ернін жыртқаны, оның бәрін өз жасаған екен ғой. Оны массагеттер білмейді де екен, олай жасап жүрген. Шырақ сонда өзінің халқын, елін, жұртын, отанын қорғау үшін неғып отыр ол? Осылай неғып отыр? Былайша айтқанда көзсіз ерлікке барып отыр. Сонда Дарий не қылады? Оны аман қалдырмайды ғой, ашуланып кетеді де Шырақтың басын шауып тастайды. Зато Шырақ өлсе де аты тарихта алтын әріппен қалды. Түсіндір алдым ба, құрметті оқушылар? Енді қарайық. Бірақ Шырақтың ерлігі текке кетті деп айтуға болады. Шырақ өлгенімен арғырап Дарий қалған әскермен барып массагеттерді не қылады? Ол жаулап алады. Қысқасы, Дарий бар ғой, бүкіл сақтарды жаулап алады. Қазір ол сақтарды не қылады? Өзінің қол астына бағындырады. Мына сақтың жігіттері, тепсе темір үзетін жігіттері енді мына Дарийдің әскеріне, армиясына алынады. Соған қызмет етеді сақтар. Құрметті оқушылар, білесіздер ме? Дарий патша бар ғой, тарихта бір әскер құрған. Бұл бірінші Дарий патша қандай әскер құрған тарихта? Ажалсыздар деген. Міне, 10,000 ажалсыз. Бессмертный дейді. Олардың саны 10,000. Міне, осы Дарий құрған. Осы әскердің құрамында кімдер болған? Сақ жігіттер болған. Демек, бұл Дарийдің ең элитный әскері, ең мықты әскері. Соның ішінде сақтар болған. Демек, біздің сақтың жігіттері де қандай болған? Мықты болған деген сөз. Міне, 31-ді қараңыздар. Дарийдің 10,000 ажалсыз әскерінің қатарында болғаны туралы айтылатын тайпа.
Қай тайпа? Сақ тайпасы. Енді құрметті оқушылар, екі сұрақ қалды, қараңыздар. Мына Дари бар ғой, сақтарды бағындырды ғой. Қазір Дари енді кімге соғыс ашады? Сақтарды бағындырған соң енді Дариіміз міне Грекияға соғыс ашады. Европадағы. Гректер ол кезде Европада ең мықты мемлекет. Астанасы Афина. Мынау жасылмен боялған жердің бәрі міне парсылар, Даридің жері. Міне БЗБ 490-шы жылы Дари кәдімгі кемелермен міне теңізге түсіп, қараңыздар. Дари қайда келе жатыр? Грекияға, Афинаға. Сөйтіп бұлар қазір Дари қай жерге тоқтайды? Мына Афина бар астанасы Грекияның. Сол Афина қаласына жақын жерде 42 километр жерде Марафон деген дала бар, міне. Мынау Марафон даласының қазіргі көрінісі. Осы Марафон даласында қазір Дари кімдермен соғысады? Гректермен. Өкінішке орай сол жерде Дари өмірінде, карьерасында бірінші рет жеңіледі. Ауыр жарақат алып кейін көп ұзамай қайтыс болады. Марафон шайқасында Дари жеңіледі. Бұған дейін Дари вообще жеңілмеген. Енді сұрақ 32-ні қараңыздар. БЗБ 490-шы жылы сақтар, біздің сақтар парсы әскерінің құрамында болып қатысқан грек-парсы соғысындағы шайқас. Қай шайқасқа қатысқан екен сақтар? Марафон шайқасына. Енді осы керісінше келеді, әділет. Қара. БЗБ 490-шы жылы Марафон шайқасында парсы әскерінің құрамында болып гректерге қарсы соғысқан тайпа. Атветі әрине біздің кімдер? Сақтар. Міне мына кестені қараңыздар. Гректер міне қарсы против кімдерге? Парсылар мен сақтарға. Сонда парсылар мен сақтар не қылды? Бірге болды. Бірақ соңында жеңімпаз кім болды? Гректер болды. Парсылар да сақтар да жеңіліп қалды. Марафон шайқасында. Түсінікті ғой, ал енді құрметті оқушылар, осымен бүгінгі біздің Қазақстан тарихы деген сабағымыз аяқталды. Сақ деген тақырып бітті. Енді құрметті оқушылар, былай істейік. Қазір осы тақырыпқа байланысты бізде тақырыптық тест бар, мен өзім құрастырғам. Осы тақырыпқа байланысты ол, қазір сол тестті тапсырамыз, бірақ ол тестті тапсырмай тұрып, тез-тез қазір бағана қоятын сұрақтарыңыз болса, екі тарихтан маған қойсаңыздар болады. Ал кеттік. Кім қандай сұрақ қояды? Қай оқушының сұрағына мен жауап бере алмасам, сол оқушы біздің курста жылдың соңына дейін 50% жеңілдікпен оқиды. Так, не дейді? Назерке, Едіге Ноғай ордасын қанша жыл басқарды дейді? 15 жыл. 15 жыл. Дұрыс па, Назерке? 15 жыл. Так, Палластың еңбегі дейді. Ресейдің шет аймақтарына саяхат деген мағынадағы еңбегі бар. Ресейдің әртүрлі провинцияларына, әртүрлі шет аймақтарына саяхат деген еңбек. Тамирис, сол болады жауабы. Так, 1597-1598 қысында Тәуекел хан Абдалла ханның әскерін талқандаған жер дейді. Ташкент түбінде. Ташкент пен Самарқан түбінде, нақтырақ айтсам, ТМД құрылған жыл. 1991, 21 желтоқсан. Францияда бас штаттар қай жылы құрылды? 1302. Жадыра, 1302. Дұрыс болса дұрыс деп жазып отырыңыздар. Төртінші көркем Филипп деген король құрған. Та 1847 сәуірде Кенесары кімнің жеріне басып кірді? Қырғыздардың жеріне. Араб халифатындағы Аббас әулетінің өмір сүрген жылдары Аружан Молдабекова. Қараңыз, Аббас әулеті 750-1258. КСРО құрамына қанша ел кірген? 15 ел. 8-ші ғасырдағы араб деректерінде алтын мемлекет деген атпен кездесетін мемлекет дейді. Алтын деген атпен құрметті оқушылар, ол қай мемлекет? Бірінші Гана деген мемлекет. Гана. Түсініп атыстар ма? Гана деген мемлекет. Алтын деген атпен кездеседі. Одан кейін тағы бір мемлекет бар. Ганадан басқа. Құрметті оқушылар. Мен естіп атыстар ма? Так. 20-21 жылдары Қазақ өлкесінің еңбек армиясының қатарында болған адамдардың саны 6000-ға жуық. Так. БЗБ 751-ден қазіргі уақытқа дейінгі уақытты қалай есептейді? Ойбай, оған біраз уақыт кетеді. Сұрақ қойық та одан да. Дон Кихот романының авторы Сервантес. Жаңа Османдар ұйымы қашан құрылды? 1865. Намық Кемал деген құрған. Так, Кенесары Қасымұлы көтерілісіне 1844 жыл не болды дейді? Көп оқиға болды. 44 жыл мысалы 20 шілдеден 21 шілдеге қараған түні сіз соны сұрап тұрсыз ғой. Кенесарыға қарсы ұрыста 44 қазақ сұлтаны мерт болады. Әуелі ағай білмейтінің жоқ қой дейді. Так, Гавай корольдігінің негізін Камехамеха деген кісі. Камехамеха деген король. Негізі ол ОБТ-да келмейді, бірақ сонда да жауап бердім жан сезім. Так, не дейді? Мияқта жоғарыда мен оқымай кеткен сұрақтар жоқ байтыр. Көресі ланшы мен.
Индонезия 1945 жылы тәуелсіздігін қай елден алды дейді. Құрметті оқушылар, Индонезия 45 жылы тәуелсіздігін кімнен алады? Мынау Жапониядан алады. Жапония мен Голландиядан алады. Негізі басында Индонезия Голландияның отары болған, кейін Жапонияның отары болған. Сол екеуінен тәуелсіздігін алады. Палластың еңбегін айттым. Так, мына жақта не қалды өзі? Так, орыс қалаларының анасы қай қала? Киев қаласы, Киев. Так, одан кейін. Әсел, ОБТ-ға қатысты сұрақ қояйық. ОБТ-да қазір ондай пайыз майыз деген сұрамайды. Англия Бирманы қай жылы жаулап алуға асықты дейді Назерке. 1885. Да, 1939 23 наурызда Германия өзіне қосып алған облыстар дейді. Бірақ қай жердің облыстары? Сұрақ нақты қойсаңызшы. Қай жердің облыстары? Мысалы, ксро мен Германия Молотов Рибентроп деген пакт жасаған. Ол жерде облыстарды қосып алмаған елдер шығар может. Балтық бойындағы елдер ғой. Түсініп атсыз ба? Эстония мысалы, сол елдер, Латвия деген сияқты. Да, 2017 жылы НАТО құрамына кірген ел дейді. Тамирис. 2017 жылы негізі бұл ОБТ-да жоқ бұл сұрақ. НАТО құрамына енген ел мысалы, Черногория деген ел енген 2017-те. Бірақ енді сонда да жауап берейін. Черногория. Так, одан кейін так, 10-шы ғасырда Ұлы Моравия мемлекетінің орнына құрылған мемлекет Жәнібек. Чех мемлекеті, Чехия. Ресей Алясканы ақшыға қаншаға сатты? 7,2 миллион долларға. 7 миллион доллар былайша айтқанда. Ағай мықтысыз дейді Назерке. Рахмет Назерке, шелек болып қалдым. Мына отырған орнымнан қазір алып кетпесем болғаны. Әзіл ғой әрине. Мықтысыз дейді да. Шелек болып қалдым ғой. Мына үйімде есігіме сыймай қалмасам болғаны қазір. Да, Наурызбай Қасымұлы не себепті қайтыс болды? Ағасын құтқаруға барған кезде, кенесарыны қырғыздарға құтқаруға барады, сол кезде ол да қайтыс болады. Да, йомайо дұрыс ағай дейді. 1886 жылы ағылшындардың кімнің көмегімен Суданды басып алды дейді? Францияның көмегімен. 86 жылы. Кит Геннер деген. Кит Геннер. Так, бірінші дүниежүзілік соғыстың бірінші себебі. Австро-Венгрия тағының мұрагері Франц Фердинандтың Сараево қаласында өлтірілуі. Рим құлаған соң қолбасшы кім дейді? Одакр. Римді құлатқан негізі алдымен Атила, одан кейін Одакр. Так, шотландық экономист әрі философ Адам Смиттің экономикалық теориясының мәні дейді. Халық байлығы. Халық байлығы деген кітабы бар. Сол жерде бағанағы еркін сауданы қолдайды ол. Мағынасы солай, еркін сауда. Құштағай дейді. Қазақ жерінің тау-кен кәсіпорындар акцияларына ие болған батыс елдер. АқШ, Германия, Швеция, Франция, Англия. Генерал. Айттым ғой генералдың атын Назерке. Кит Генер. Назерке сондай жауап бар ма? Жазыңызшы дұрыс болса. Кит Генер. Кит Генер. 1832 жылы Бөкей ордасында жәрмеңке ұйымдастырған хан дейді. Жәңгір хан. Да, 1939 30-шы қарашада ксро қай елге соғыс ашты? Финляндияға. Алуа. Скидка бересіз бе ағай дейді бір пәнге оқуға. Неге беремін Жәнібек? Мен дұрыс жауап беріп отырмын ғой бәріне. Тарихта бірінші жұмысшы ереуілі болды. Кімнің кезінде дейді? Қай елде сматрия? Жұмысшылардың ереуілі негізі 1346 жылы Флоренция қаласында болған. Ең бірінші тарихтағы жұмысшылардың ереуілі. Кенесарының негізгі әскери күштері 44 жылы қай жерге шабуыл жасады дейді? Енді әр жер бекіністер көп қой ерде, құрметті оқушылар. Сіздер ОБТ-ға қатысты сұрақ қойық та. Ұлытауға, Торғайға мысалы әр жерге шабуыл жасады ғой, нақты айта алмайсың да оны. ОБТ-дағы нақты сұрақтар қоятын болсаңыздар, нақты жауап берейін. 1184 жылы Сары орамалдылар көтерілісі қай династияны құлатты дейді? Хан, хан болады. 86 жылы ереже бойынша Түркістан өлкесінің басқару орталығы Ташкент. Патолог ағай дейді, рахмет Тамирис. Мынау есікке сыймай қалатын болдым үйдегі. Так, не дейді? 8-ші Генрих қай жылы Англияның шіркеуін Римнен азат етті дейді? 1547. 1500 қараңыздар. 1547. Так, одан кейін герман империалистер Қытайдың қай жерін басып алды дейді? Шандун түбегін. Шандун түбегі. Циндао порты. Және екінші осы екі жауап бар. Шандун, Циндао порты. Күшті ағай топ дейді, рахмет. Так, 93 жылы 15 қарашада Қазақстанда не болды? Ұлттық валюта теңге айналымға енгізілді. Не дейді? Ду деген не ол? Иду несі тағы да? Нұр, дұрыс сұрақ қоймадыңыз ғой сіз. Ал құрметті оқушылар, енді осымен аяқтайық. Қазір уақыт кетіп жатыр бізде.
Енді былай істейік. Қазір бүгін өткен тақырыпқа байланысты бір тест тапсырып жіберейік. Қараңыздар. Мен 15 сұрақтан тұратын тестті міне ашып қойдым. Қазір кірісіңіздер, бастаңыздар. Ал іске сәт. Ағай сендік супер екен дейді, мықты екен дейді. Рахмет, құрметті оқушылар. Мен өзімді дәлелдедім деп ойлаймын. Сіз сияқты болу үшін не істеуге болады? Менің курсыма қатысу керек. Мен сияқты болу үшін. Бір сұрақты үш рет қойдым ғой дейді. Нұрханым Құрбан. Қандай сұрақ ол, Нұрханым? Оқыдым ба мен? Ал құрметті оқушылар, бастаңыздар. Тәк Әсел, чатқа жазбаймыз. Қолыңызға парақ ручка аласыз да өзіңіз ар жақта істей бересіз. 1А, 2В, 3С деп белгілеп кете беріңіз. Әріп бойынша біткеннен кейін айтыңыздар, мен келесі бетке ауыстырам. Келесі бетте тағы сұрақ бар. 8 сұрақ бар әлі. Телефоным қатып жатыр дейді. Енді не істейін айналайын, Аружан, телефон апарып берейін ба? АқШ президенті Джордж Буш дейді, Иракта жаппай қырып жоятын қару жарақ бар деп айыптап, соғысты бастағанда атады. 2003 жылы. Нұрханым Құрбан, түсініңіз ба? Джордж Буш Иракқа қай жылы соғыс ашады? 2003-те. Кімді құлатады сөйтіп? Ирактың диктаторы Саддам Хусейнді құлатады. Түсінікті ма? Нұрханым Құрбан, жауабыңызға қанағаттандыңыз ба? 2003 жылы Саддам Хусейнді құлатады, Ирактың президенті. Да, құрметті оқушылар, жылдамдатайық. Мына бірінші бетті болғандар бар ма? Егер бірінші бетті болғандар болса, дереу плюс белгішесін қойып кетіңіздерші. Плюс белгішесін қойыңыздар, мына бірінші бетті болғандар. Мен келесі бетке ауыстырамын. Негізі ол бар ғой, құрметті оқушылар, мына жерде мен кейін сізге былай дәлелдеп берейінші. 8-ші Генрих 1534-те азат етпеген, негізі 1547-те азат еткен. Сенбесеңіз қазір Google-ға, Википедияға жазып көріңізші, мен білем, ол кітапта солай қате кеткен, баспадан кеткен. Қазір сіз мысалы кітапқа жазып көрсеңіз, ол бағанағы, құрметті оқушылар, өзі шығады сол. Так, плюс қойық, плюс қойық, мен ауыстырам, жылдамдатайық. Негізі 1547-те азат еткен. Болды ма? Так, плюс қойды біраз адам, ондай болса бәрі болды деген сөз, мен келесі бетке ауыстырып қойдым міне. Келесі бетте тағы 8 сұрақ бар. Мынаны бітсеңіздер, тағы да плюс белгішесін қойыңыздар, сөйтіп осылардың дұрыс жауаптарын ашам, тексересіздер, ары қарап нәтижеміз шығарамыз. Боп қалдық па? Болғандар, сразу плюс белгішесін қойып кетіңіздерші, күтіп отырмаңыздар. Кім болды, плюс белгішесін қойып кетсін. Так, так, так. Қазір дұрыс жауаптарын ашам мен. Болғандар бар ма тағы да? Жылдамдатайық. Екінші бетті болғандар бар ма, құрметті оқушылар? Тез-тез дереу плюс белгішесін қойыңыздар. Ерінбеңіздер. Так, Ажар қойды. Ажар қазір екінші бетті де болды. Полный бітті Ажар, тамаша. Тағы кім болды? Жылдамдатайық. Уақыт кетіп жатыр, құрметті оқушылар. Уақыт өтіп жатыр. Бір сағаттан асып кетті, уже болыңыздар. Алуа да болды. Ал онда, құрметті оқушылар, бол тоқтатамыз. Уақыт бітті. Енді қазір осы 15 сұрақтың қамен дұрыс жауаптарын ашам. Соған қарап тексересіздер. Сөйтіп нәтижелеріңізді дроппен мына жерге чатқа жазып кетесіздер. Мысалы, Ажар 15-тен 15 жинасаңыз, 15 дроп 15 деп жазасыз чатқа. Тамирис 15-тен 14 жинасаңыз, 15 дроп 14 деп жазып кетесіз. Әділет, мысалы, 15-тен 13 балл жинасаңыз, 15 дроп 13 деп жазып кетесіз. Ал нәтижелеріңізді күтемін. Кім қанша балл жинады жазайық чатқа дроппен. Мынау 15 сұрақтың дұрыс жауаптарын ашып қойдым, тексеріңіздер де. О, тамаша Тамирис, 15-ке 15 супер, жарайсың. Тағы да оңай болды дейді. Әрине, сабақ енді керемет өтілді ғой. Ажар, 15-ке 15, браво. Назерке, 15-ке 15, жарайсың Назерке. Та, Алуа, 15-ке 15 жинапты, Нұр бір қате кетіпті, Нұр бір қатеңді көріп ал, Құрбан сенде. Тағы да бар ма? Тағы қанша бал жинады, жазайық. Жаннұр, 3 қатеңізді көріп алыңыз, Арман сізде. Біраз жұмыс істеу керек сіздерге. Болды-ау дейме қалғандар. Ал құрметті оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгін мынау алтын уақыттарыңызды бөліп қатысқандарыңызға мың алғыс. Енді құдай қаласа ертең тура осындай уақытта сағат 20:00-де мына ДЖТ таңдаған оқушылар не қыламыз? ДЖТ-ға қатысамыз. Ертең де тура осындай
пробный сабақ болады. Ол жақта да сұрақтар қойып көрсеңіздер болады. Ал құрметті оқушылар, қош сау болыңыздар, ертең жолыққанша. Аман болайық. Сау болыңыздар.